арафа күні Зүлхиджа айының айының тоғызыншы күні таң атысымен қажылар ұлы әрі солармен куәлі кетілген күндердің бірі болған бұл күні қажылықтың ұлы тірегін орындау үшін арафатқа қарай бет алады бұл күннің артықшылығы мен ұлы қадір қасиеті және құрметі үшін аллах тағала олармен ант етіп былай деді ууәделі күнге куәлік берушіге және куәлік берілгенге серт әрі куәлік берілген күн ол бұл туралы пайғамбарымыздан жеткендей арафа күні бұл күннің басқа күндерден артықшылығынан бұл күні аллах тағала адам баласынан серт алғаны әрі Аллах тағала өз дінін кәміл еткені әрі пайғамбар мен оның үмметіне түсірген нығметін тәмәмдаған күн екені әрол күнәлардың кешірілетін және аллаһтың пенделері тозақ отынан босатылатын күн ол сондай арафатта тұрушылар үшін айт яғни оралатын күн пайғамбарымыз саллаллаху алейхи қажылықтағы адамнан басқаларға бұл күні ораза ұстауды бекітіп былай деді арафа күнінің оразасы одан алдыңғы жылдың және одан кейінгі жылдың күнәларын өшіретінін аллаһтан күтемін хадисті имам муслим келтірген арафатта қажылар күн батқанға дейін аллах тағаланы зікір етіп оған дұғаларымен жалбарынып оның алдында тағзым итағатпен тұрады аллах тағала осы күні олармен періштелерінің алдында мақтанады пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам былай деген ең жақсы дұға бұл арафат күніндегі дұға әрі мен және менен бұрынғы пайғамбарлар айтқан ең жақсы дұға бұл лә илаха иллалла қадир Сергі жоқ жалғыз аллаһтан басқа құлшылыққа қалайықты құдай жоқ бүкіл билік әрі бүкіл мақтау да оған ғана тән әрі ол барлық нәрсеге құдіретті хадисті әттермиде келтірген